Өнердің кереметтігі ештеңені ашып айтпайсың, астарлы түрде жеткізесің деген екен ағылшын сөйлешісі, жазушысы, философ Джон Рескин. Армысыздар қадірлі көрермендер, әдеттегідей сіздермен бірге еркін сұхбат бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Тілеген Әбішев. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы сурет саласының көп саласын меңгерген және әр туындысы философияға толы жаңашыл суретші Сырлыбек Бекбутаев. Сырлыбек, хабарымызға қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Алғашқы сауалдан бастасақ, сұхбат алмас бұрын өзіңіздің өмір баяныңызды қарап отырсам, сіз бұған дейін осы Қызыл трактор тобының негізін қалаған Виталий Симаковтың тәлім алды деп жазылған екен, және осы Қызыл трактордың екс мүшесі деп жазылыпты. Жалпы бұл арт-топ сіздің өміріңізге нендей әсер берді, алған тәжірибеңіз қандай, және осы топтан кетуіңізге не түрткі болды? Алғаш сауалды осыдан бастайықшы. Иә, қайырлы күн. Мен сол Виталий Симаков деген кісінің қолында тәлім алдым. Университет қабырғасы сол кісі сабақ берді. Ол кісі осы Қызыл трактор дейтін белгілі топтың негізін қалаушылардың бірі. Яғни ол топтың негізін қалаған кісілер Рамолдаұлы Арынбесов деген болған, Смайыл Байәлиев, Арстанбек Шалбаев, Әбілсейіт Атабеков дейтін кісілер болған. Соның ішіндегі маған Виталий Симаков сабақ берген. Ол кісі бұл топ маған қалай әсер етті? Жалпы бұл топ қазақ өнеріне қатты әсер еткен топ негіз. 90-шы жылдарда заманауи өнерінде сондай бір жаңаша бір дүрбелең алып келген топ болып есептелінеді. Олардың мектебі әрине өзінің тәрбиесін көрген адамдарға ықпал етпей қоймайды. Себебі атап айтатын болсақ, менен де басқа бір қанша суретшілер осы кісілердің қолынан тәрбие алған. Олар қазір де өздерін Қызыл трактормен байланыстырмайды, яғни өздері жеке суретші. Дегенмен де олардың әрқайсысы мұғалім ретінде, педагог ретінде сабақ берген кездерінде содан білім алған суретшілер өте көп. Сол топтың мүшелерімен ол қатты әсер етті, яғни шығармашылық дамуыма. Бізде сізге үлкен шабыт берді ғой, яғни кез келген дүниені халық алдында тосырқай қарайды, таңырқай қарайды, артынан қимастық танытып жатады. Жалпы енді өзіңіз айтып отырсыз, бұл үлкен сол 90 жылдар үлкен леп әкелген дүние болды ғой. Иә, олар сонда мен көп сөздер есінде осы Виталий Симаковтың ағайымның сөзі, біз суретші дайындауға тырысамыз, көшірмеші емес деп солай тәрбиелейтін тұғым. Яғни бізде дұрыс сурет сала алған адамды суретші деп қараймыз. Негізі олай емес, негізі суретші дейтін ол бір шығарма жасай білу. Ол қазір суретшінің түсінігі өте ауқымы өте кең. Сондай бір тәрбиелерінің ықпалынан өзімді суретші ретінде қалыптастыра алдым. Қызыл трактордың маған өте қатты әсері болғаны. Енді сіз ол топтан шығуыңызға не түрткі болды? Енді топ негізгі мен әбделгі бір себептер бар, енді оның айтылатыны бар, айтылмайтыны бар. Дегенмен де бұл жерде жаңағы поколениенің дейді ғой, жаңағы бөлінісі. Яғни ол үлкен буын, мен басқа буын, яғни менің көзқарастарым, кейбір дүниетанымдарым ол кісілердің дүниетанымен толыққанды келе бермейді. Соның әсерінен болар, мен еншімді бөлуге тура келді. Жақсы. Енді сіздің шығармашылығыңызға ойысақ, сіздің жасаған дүниеңіз, композицияңыз десек болады, Қара шапан атты артынсан халық арасында үлкен қызығушылық тудырды және көп талқыланды. Осы Қара шапанды жасау идеясы қайдан келді және оған не түрткі болды? Жалпы бұл Қара шапанның тарихы аздап тереңде, ол 2007 жылдардан басталған шығармашылық жұмыс. Яғни форма, суретші ретінде бір форма, жаңа бір дүние іздеу. Біз мүсін жасаған кезде көп жағдайда адамдардың бейнесімен жасаймыз, сол адамның бейнесінсіз мүсінде болуы мүмкін ғой деген сияқты бір ойлар пайда болғанның арқасында келіп шыққан дүние шапан. Ал кейіннен келе оның жаңағыдай білімімізді жетілдіріп, кейін оның концепциялық жағынан көтеріп қараған кезде, бұл қазіргі біздің қазақ қоғамындағы айдентика мәселесін көтеретін болып қалды. Себебі біз сырт келбетіміз қазақ болып көрінгенмен, бірақ ішкі жан дүниеміз негізі хус, яғни хус кеуде деген бір кітап бар ғой қазір, Санжар Керімбайдың, соның бір негізіне тура келеді концепциясына. Жама жарқын жасталдырып жатыр ғой, бірақ енді
сіздің енді осы нысан арқылы айтқыңыз келген осы не ғой? Иә, жалпы айтыл бұған да мен тікелей өзім былай бейсаналы келгеніммен бұны да сыртқы біздің теоретиктердің де ой пікірлерінің арқасында түйінделіп жинақталған дүние. Яғни Мадина Серғайзна деген біздің кураторымыз бар, сол да осыны талқылап ол мәселесінде пайда болғаны, яғни бұл қазақтың бір коды. Яғни сен бірінші қазақпын деп өзің танылысу үшін сырт келбетінде шапан жабу, бізде сондай үрдіс бар, яғни қазақи дәстүр бар. Ол сыртқы келбет, яғни ішкі жан дүниеміз ол мүмкін түбегейлі өзгеріп кеткен болуы мүмкін, бірақ біз сырт келбетімізді осылай шапан арқылы көрсетеміз, қазақтығымыз солай дәлелдейміз деген сияқты. Яғни іші былай айтқанда бос. Жақсы. Қазақ деген сырлыбек, енді осы қара шапанды тоқып шығуға қанша уақытыңыз кетті? Осы кеткен уақытыңыз ақталды ма? Яғни осы қара шапан сізге табыс әкелді ма деген сауалды қойғым келіп отыр. иә, ол қара шапан негізі табыс алып келеді, өйткені ол тікелей табыс көзі деп айта алмады болады. Себебі ол өздеріңіз көрдіңіздер, оның көлемі үлкен. Мен оны жай жасап қойып шеберханада сақтап бір жерде ұстап отыруға оған ешқандай мүмкіндік жоқ, өйткені ол бір егесі болу керек. Мен оларды тек тапсырыс арқылы жасаймын соңғы уақыттарда. Әуелде жасап жүрдім, кейіннен тек тапсырыс арқылы жасайтын болдым. Бұның енді уақыт өлшемі былай айтқанда қарызға байланысты болады. Оның белгілі бір әрине гонорары бар, белгілі бір суммасы бар. Сол суммалардың яғни уақыт шектеуіне байланысты аздап ойнайды бағасы. Яғни қанша уақыт жұмсадыңыздар шамамен? Бір ай деп айтуға болады. Менде өткен жұмысшылар болады, басқа көмектесетін суретші мен достарым бар. Солар бұны әрдайым жасап жүрген адам жасау керек. Қанша адам қатысты? 4-5 адам қатысады әрдайым. Жақсы. Енді қара шапанды осы металдан тоқысаңыз да, осы киізбен тоқығанда әсер береді. Менің сұрайын дегенім, осы қара шапанды қандай технологиямен жасап әзірлеп шығардыңыз ба? Ол бір аса бір технология деп айта алмаймын. Кәдімгі қолмен иленген сым темір, жаңа дұрыс не мегзеп жасап отырсыз, мысалы үшін киізге ұқсайды деп. Оны біз мен өзім соны саналы түрде сол киізге ұқсатқым келеді. Себебі ол киіз сияқты бір колорит берудің арқасында мен оның яғни қазақи дүние екендігін көрсете аламын. Біздің қазақ болмысымыздан жаңа киіз шығып тұрады деп айтқыңыз келеді ғой. Киіз дегенмен алаша енді біздің өткен тарихымыздың қазіргі бейнесі ғой. Сонымен байланыс болу керек. Одан кейін бұл темірді жасауыма себеп енді оның енді уақытқа, ұзақ уақытқа оның жаңа жарамды болып тұру. Егер мен киізден жасайтын болсам, ол далада тұрмас еді. Сол себепті бұл сын темірмен, бірақ киіздің сондай бір несін еліза рухын беру мақсатында жасалды. Енді бір кезге сыншы көп деп жатады, бірақ енді өзі осы жасаған дүниеңіз өзіңіздің көңіліңізден шықты ма? Өз көңілімнен шығады әрине. Себебі бұл қазіргі сіздер көріп жүрген бұл бір дәстүрлі ғана оның бір ішіндері. Менде ол да яғни молда сұрып отырған кәдімгі бір далада отырған адам секілді, а бірақ оның басқа да формалары бар. Намаз оқып тұрған секілді, сәждеде жатқан секілді, болмаса билеп отырған, болмаса құшақ жайып тұрған сияқты бірнеше соның нелері бар, нұсқалары. Оның барлығы да болашақта мүмкін іске асар деп ойлаймын. Қазірге жиі сол танымал болып жүрген сол былай төрде отырған жаңағы үлкен кісінің образындағы шапан бейнесі. Жақсы. Енді тағы бір туындыңыз осы қырғыз асуы деп аталады. Жалпы бұл инсталляцияңызды көрші қырғыз ағайындар қалай қабылдады, және бұл әлеуметтік проблеманы көтерген туынды ғой? иә. Ол 2012 жылы пайда болған дүние. Себебі миграция мәселесі ол өте актуалды болады. Меніңше ол өте актуалды, алдағы уақытта да біраз болады. Актуалдығын жоғалту қиын, себебі адам баласы бір жерден екінші жерге көшу барысында кейбір қиындықтарға, қарсылықтарға сұрын душар келеді. Мүмкін біреуге сәтті болып қаласың жарым. Біздің Орталық Азияда сол өзімізге жақын көрші елдердің ішінде қырғыз және өзбек елдерінің жаңағы миграциясымызды жиі байқаймыз. Бірақ Қырғызстанға мен бір резиденциямен барған кезде осы қалпақтармен бір жұмыс жасағым келді. Қырғыздың тауының, жаңағы қырғыз жерінің көбісі тау, Алатау бөктері, басында қар болады, сол қалпақ арқылы әдемі көрінетін болды. Сосын қырғыз асуы деп көрсеттім. Айтпақ болған ойым, яғни мына жерден қалай асудан асып қырғыз бауырларымыз, жалпы адам баласы әлемге неше қиындықтарды асу үшін өтіп барып келеді. Яғни біреуінің тағдыры жақсы болады, біреуі
жанұясынан ажырайды, біреу өледі, тағысын тағы деген сияқты. Бұл асудың жолында қаншама адам тағдыры тұрып дейсіз ғой. Деген сондай мәселеде айтылған жұмыс болды. Бұл көп жерде қойылған өте танымал жұмыс сол ғой. Демек, яғни сіз қырғыз оны жақсы қабылдады қырғыздар. Оның да адамдарды енді бөлмейін десең де, дегенмен де білім деңгейіне қарай қарастыруға болады. Ол жерде қарапайым жер халық бар, мен бас киімді жерге қойма дейтін болмаса, басқа мақсатта пайдаланба дейтін сондай агрессивті. А болмаса жаңағы шығармашылық орта болады, болмаса интеллектуалды орта болады, олар оны дұрыс қабылдайды, өте дұрыс көреді тіпті. Жақсы, енді дала әуені атты туындыңыз, бұл енді феминистік көзқарастағы секілді, жалпы бұл фотосуреттің тарихын идеясын айтып беріңізші. Фотографиямен мен белгілі бір уақытта айналысқам, себебі фотографияның бұлай тарату ауқымы жеңіл, яғни оның цифровой формат. Сен оны жібере саласың, көрмеге қатыса аласың. Сол мақсатта көздеп біраз уақыт осындай цифровой өнермен айналыстым. Қазір де енді жасаймын, бірақ аз жасаймын. Менің дәстүрлі суретшілік мектепті бітіргендіктен эскиздер арқылы келем бұл суретке. Жасаған ол дала өні дейтін суреттер, оның эскиздері жасалады, сосын оған модельдер таңдалады, соны суреттер сүремін. Бұл жерде ол кездерді мен феминистік тұрғыдан қараған жоқпын. Өйткені феминизм деген идеясын жақсы түсінбейтін болдым. Бірақтан бейсаналы түрде анаңа деген, жалпы әйел баласына деген, өйткені ауылдан шыққандықтан әйелдің тұрмыс-тіршілігін көріп өскендіктен соны бір теңсіздік ретінде мен білетін едім. Себебі әйел істейтін тірлікті тек әйел ғана істейді, а еркек істейтін тірлікті барлығы істейді. Сонда мынау даланың әуенін тербетіп тұрған әйел образында көрдім бе, сонда мен ол суреттерде менің анам да бар, яғни көрші жеңгелерім, апаларым бар, соларға деген бір арнау жұмыс болған сияқты. Бірақтан кейіннен келе оның феминистік тақырып екен, яғни әйел теңдігі жайындағы мәселені көтергендігі туралы кейіннен біле бастады. Негізі ол кейін талқыланып кәдімгі статьялар жазылған осы жайында, әйел теңдігі мәселесінде көтерілген жұмыс екен. Бірақ ол сол кезде саналы жасалған жоқ. Чита. Дала әуені, қырғыз асуы, қара шапағат, енді бұл халыққа кеңінен танылған дүниелер деп айтуға болады. Енді тағы бір қызыл сөзге деген туындыңызға төмен деп пікір қалдырған екен. Осы арқылы автордың не айтқысы келгенін мен түсінбедім деп, осыны өзіңіз кеңірек түсіндіріп берсеңіз, мүмкін көрерменге ол бір басқаша жағынан ой туғызуы мүмкін. Yeah. Бұл, яғни менің түсінігімше, бұл алашордалықтарға қатысты қызыл сөзге. Иә. Yeah. Бұл жаңа тарихи тақырыпта қозғалған жұмыс, бірақтан орындалу тәртібі бұның жаңағы digital art дейді ғой, ол да цифрлы өнер, бірақтан тағы да оның күрделенген түрі. Мұнда алашорда азаматтарының, репрессияға ұшыраған азаматтардың суреттері, ол жай ғана интернеттен алған суреттер, оны мен аламдағыла жаңағы Photoshop программасында олардың мен бұзамын, портреттерін кесемін, жылжыта отырып бұл образын танитын қыламын, бірақ толыққанды танымастай етемін. Себебі кеңес үкіметінде біздің сондай тұлғаларымызбен сондай қарым-қатынаста болған. Біз қазір Алаш Орданың кезінде жұмыс жасаған, Алаш Орда үкіметінің құрамында болған азаматтардың шығармашылықты жайында, өмір баяны жайында десең, ары барса бір кітап қана білетін азаматтар. Себебі сондай Красный террордың сүзгісінен өткен ғана мәлімет жеткен бізге. Ал оның түбін ары қарай зерттеп шығатын болсаң, ода негізі өте үлкен дүние бар. Яғни мына мен ол жерде мозаика сияқты болып көрінеді көзге композиция. Соларды егер жинаған кезде біз оның толық портретін танимыз дегендей сондай мегзеу болған дүние. Сол үшін оның аты қызыл сүзгі деп қойылған. Осы күнге дейін Сырлыбек, өзіңіз шетелдерде көптеген көрмелер өткіздіңіз. Жалпы ол жақтың аудиториясы мен біз жақтың аудиториясының айырмашылығы қандай? Жалпы заманауи өнерді халық қалай бағалап жатыр, көрушілер қалай әсерде алып жатыр, және оның үстіне мысалы менің айтайын дегенім, десем мысалы кейбір адамдар кәдімгі мәрмәрден тастан ойылған мүсінді картина десе келіп, бояумен салынған суреттер есетуі мүмкін ғой. Жалпы заманауи өнерге халықтың көзқарасы қандай, соны білгім келеді. Егер менің орнымда бір дәстүрлі суретші болғанда, ол басқаша ой айтар ма еді мүмкін.
мен өз басым бір қиындық, қарсылық көрмегім. Ол жеткізуіңе байланысты деп ойлаймын. Сенің тіл байлығың, өзіңнің жұмысыңды өзің презентовать етіп бере алуыңа байланысты. Иә, ол жерде сіз іштеге айтып түсіндіріп қажеті жоқ, сіз өзіңіздің шеберлігіңізді сол түсіндіру де керек. Түсіндіру керек, себебі ешкім осындай біліммен тумайды. Іздене келеді, болмаса сұрай келеді, осылай байланыс арқылы таниды. Жалпы, иә, шетел дегенде бізде мысалысын сондай бір ақ адам түсінігіндегі не бар? Шетел деген кезде бір шетелдіктің бәрібір білімді біз... Ол жақтың адамдары басқа, көз қарасы деген сияқты бір, ондай ештеңе жоқ. Ол жерде де белгілі бір топ болады, өнермен айналысатын, болмаса жаңа қара шаруамен жүретін, басқамен, ол сенің есігіңді аттап баспайды. Ал белгілі бір ортада жүргендіктен сен шетелге барған кезде сол ортаға адам барамыз. Бүкіл азаматтарымен байланысымыз болмайды. Сосын мен оны салыстырмалы түрде ана жақ жақсы, мына жақ жаман деп айта алмаймын. Дегенмен өзіңнің достарыңның арасында да көресің, сенің өнеріңді түсінбесе де, бірақ қолдайтынын білемін. Соған қарағанда мен өзім ойлаймын, бұл сен түсіндіруіңе байланысты шығар деп. Сосын жаңағыдай түсінбейді дегенмен ондай ой жоқ менде. Себебі мынау цифрлық заманда қазір барлығы бәрін көріп жүр. Түсінбейді деп айту ол кішкене андай жоғарыдан қарау сияқты болып тиіледі. Негіз бәрі де түсінеді. Бірақ қызық емес болуы мүмкін оған тек. Сол ғана мәселе. Сосын қазір енді өзіңіз білесіз, жасанды интеллекттің замана дамып келе жатыр. Осы жасанды интеллект болашақта көптеген мамандықты жойет деген болжам бар, сондай пікірлер айтылып жатыр. Жалпы енді осы әсіресе графика, көркем сурет жағынан жасанды интеллект солардың орнын басуы мүмкін деген уәж бар. Енді сіз онымен келісесіз ба, келіспейсіз ба? Жалпы сіздің пікіріңіз сұрайын дегенім, жасанды интеллект өзіңіз сияқты талантты, дарынды адамдардың орнын баса ала ма? Жоқ, қолданбалы өнер дегенді басу мүмкін. Яғни потребительский искусство дейді, ол сұранысқа жауап бере алады. Сол сияқты тапсырыс беріп, искусственный интеллекттен сіз бір тапсырманы орындап алуыңызға болады. Бірақтан шығарма ретінде ол өз бетімен шығарма жасамайды. Бұл өнер бір басқа, жасанды интеллекттің шығармашылығы деген момент, ол тапсырыспен орындалған. Потребительский өнер ол. Айтқанда маған мынаған осындай бір жасау керек дейсіз, ол жасап береді. Бірақтан ол мен пайдаланамын, бірақтан оның өзіне дұрыстап тапсырыс бермесе ол жасай алмайды. Ол енді әлі эволюция үстінде дамып келер, мүмкін компайсалардың орындарын қоюы болмаса сол сияқты бір кейбір заңдылықтарды түсінбейді. Ол енді қайталау мүмкін, бірақ адам кейтуіндегі адамның шығармашылығындағы дүниеде ол жаңағыдай концептуалдық өнер жасамайды, бір айтар ой болмайды. Сіздің сұранысыңызды ғана орындап бере алады. Сол сұраныстағы өнердің орнын қамтып алу мүмкін оны. Сонда мен келісемін. Жақсы. Енді қазір металл, сосын сурет енді қолдан келген өнердің бәрін жасап жатырсыз. Болашақта осы халық жалпы көрерменді таңғалдыратын қандай бір жобаларыңыз бар ма әлгімде? Бір жобалар бар. Таңғалады деп енді айта алмаймын, ол уақыт көрсетеді. Таңғалады ма, қалмайды ма? Ол да айналып келгенде сол жаңағыдай кімдік мәселесіндегі тақырыптағы жұмыстар, мен бір айтыспен байланысты бір дүниелер ойлап жүрмін, соны жасауым керек. Оны толық былай әлі айта алмаймын, себебі ол белгісіз болады, болмайды, бірақ болады деген үміттеміз. Дүниелеріңізді сіз қоғаммен байланыстырасыз. Қазір ұлттық дәстүр, себебі ұлттық өнер өз заманының бетпердесі болып қалу керек. Осы кезде мына искусственный интеллект ешқандай көмек бере алмайды. Сол үшін сен жасаған көшірме емес, мен айтпын ғой, әуел бастап бізді тәрбиелегені солай тәрбиелеген. Суретшінің орны бір бөлек, көшірмешінің орны бір бөлек. Қолымен бір нәрсе жасай алғанның барлығы ол өнер жасайды деген емес. Ол әдемісті ол дейді ол мысалы. Яғни шебер. Шебер ол суретші емес. Суретші ол шебер болмауы мүмкін. Сондай екі бір парадоксальный түсінік бар. Түсіндіре алдым ба? Солысын ол болашақта қалып кетеді деген ой жоқ. Болады. Жаңа дүниенің өзін ескі нәрселермен де жасауға болады. Болмаса жаңа дүние абсолютті жаңа бір нәрселермен келуі де мүмкін. Бірақ ескі дүние қалады деп ойламаймын. Ол жаңаша формаға енуі мүмкін. Физика заңы сияқты ғой, бір нәрсе жоқ болмайды, жоқтан бар болмайды. Тек бір күйден екінші күйге ауысып отырады дегендей. Өз ойым солай. Жақсы, онда осы топтамен хабарымызды аяқтайық. Сәлеметсіз бе? Талай сырдақтардық.
атақты Пабло Пикассо уақыт өте келе барлығы да өзгеруге құқылы, тіпті суретшілер де деген екен. Енді осы қазіргі суретшілердің қаншалықты өзгергенін, стиль мәнерінің жаңарғанын өзіңіз керемет талдап айтып бердіңіз. Сізге көп рахмет. Алдағы жаңа жоспарларыңызға сәттілік тілейміз, шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Амандықта болайық, көп рахмет.